Режиссер Рустем Абдраштың «Қазақ хандығы алмас қылыш» фильмі тұңғыш рет Люксембург жұртшылығына ұсынылды. Көрсетілімді еліміздің осы мемлекеттегі елшілігінің қолдауымен Қазақстан-Люксембург ынтымақтастығы қауымдастығы ұйымдастырды. Тарихи туындыға билеттерді бірнеше ай бұрын сатып алған көпшілік қазақ киносының құдіретіне тамсанды. Талай тағдыр тауқыметін тартқан халықтың ерік жігеріне тәнті болды. Ақ орданың мұрагері Қос Сұлтан Керей мен Жәнібек. Қазақ хандығы алмас қылыш 15-ші ғасырдың тарихи оқиғаларын, бақталастық пен тақталастықты, Қазақ ордасының жеке дара шығу сәттерін аса көркемдікпен баяндайтын туынды. Көшпенділерді Шайбаншахтың қорлығынан құтқарып, Қазақ хандығын құру жолындағы Керей мен Жәнібектің ерлігін дәріптейтін алтын таспа. Кинон көрсету ең бірінші мақсатымыз ол қазақ мәдениетін көрсету. Екіншіден енді Қазақстанды таныстыру тарихын ең маңызды, тарихтың ең маңызды парақшасын көрсету. Қазақ киносын көрсету осы елдің халқы біздің киноны қалай әсерде болады екен, соны көру. Қазақтың тарихы өте мықты. Қазақтар өз жерін жаулардан қорғап, тәуелсіздігі үшін елін келешек ұрпаққа аманат ету үшін жан қиған. Рухты фильм маған қатты ұнады. Сондықтан біз оны Бельгия, Нидерланд елдерінде де көрсетуді жоспарлап отырмыз. Люксембург жұртшылығы кинодастыннан тағдыры тұйыққа тірелген халықтың зарын сезініп, ел үшін қасыққаны қалғанша айқасқа түскен ерлердің өрлігіне тәнті болды. Қару асынған қазақ қыздарының ер жүректілігіне тамсанды. Ал Асан Қайғы мен Қазтуған жыраудың елдік ұрандары шеттегі қандастарымыздың рухын көтерді. Өте керемет түсірілген фильм. Актерлардың ойнау шеберлігі тәнті етті. Костюмдердің әдемілігінен сол заманның үнін сезіндім. Қазақтардың аттың құлағында еркін ойнауы ғажап. Бұл фильм менің Қазақстанға сапарласам деген қызығушылығымды одан сайын арттырды. Фильм қатты ұнады. Бұл көркем фильмнің жауһары. Өзіміз туып өскен отанымыз Қазақстанға барып келгенде әсер алдық. Туындының режиссеріне оны бізге әкеліп көрсеткен ұйымдастырушыларға алғысым шексіз. Люксембургта қазақ фильмдерін жиі көргіміз келеді. Қазақстан-Люксембург ынтымақтастығы қауымдастығының өкілдері көптің тілегін орындап, болашақта осы фильмнің екінші бөлімі мен өзге де қазақ туындыларын қала кинотеатрларында көрсетпек. Сондай-ақ қауымдастық жастары қазақ суретшілерінің көрмесін қазақ тілі курстарын да ұйымдастыруды көздеп отыр. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Люксембург.